Баршаңызға қайырлы күн, достар! Сіздермен Балжан. Бүгін сіздерге өте дәмді әрі керемет болып шығатын, ең оңай жасалатын салаттың рецептін ұсынамын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ол үшін бізге жұмыртқа, салатный лист, тауық еті, кукуруз және де майонез бен тұз қажет болады. Мен барлық затты алдын ала осылай турап алдым. Достар, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп алыңыздар. Алда сіздерді көптеген рецепттер күтіп тұр. Енді ыдысымызға алдымен салатный листімізді, жұмыртқамызды, яғни барлық ингредиенттерді салып, майонез қосып араластырамыз. Осы салатқа свежий огурцы да қоссаңыздар болады, өте керемет болып шығады. Енді үстіне шымшым тұзымызды салып, майонезімізді салып, жақсылап араластырып аламыз. Достар, осы салатты сіздерге де жасап көруге кеңес беремін, өте дәмді болып шығады. Егер де видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер және менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Өз отбасыңызды дәмді тағамдармен қуанта беріңіздер. Ал ас болсын. Сіздермен болған Балжан.